Алматы облысындағы 75-52 әскери бөлімінде оңтүстік өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдері арасында самбыдан ашық біріншілік өтті. Командалық жарыстың мақсаты жеке құрам арасында спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын ұстануды насихаттау. Біріншілікке Қызылорда, Шымкент, Тараз, Талдықорған, Алматы қалаларында орналасқан әскери бөлімдерден 10 топ қатысты. Жарыс жеңімпаздары арнайы кубоктармен марапатталып, ақпан айында өтетін ұлттық ұлан біріншілігінде бақтарын сынайды. Амангелді Тойбаев Тараз қаласындағы номері 25-53 әскери бөлімінде келісім шарт бойынша қызмет атқарады. Ол бұл біріншілікке тыңғылықты дайындықпен келген. 74 келіде күресетін палуан Қазақстан қарулы күштеріндегі әр сарбаз спортпен шұғылдануды әдетке айналдыру керек дейді. Сол жарыстан кейін Талдықорған отқа бірінші орын алғандар Талдықорған қаласында ұлттық гвардия бойынша Қазақстан бойынша жарыс болды Талдықорған қаласында. Сол февраль айынан бастап дайындық жүргізіледі. Мақсатымыз сол жақта күресу, команда бойынша бірінші орын алу. Жауынгерлік міндет атқару барысында әрбір әскери қызметкерден қырағы дене дайындығының жоғары болуы, қоян-қолтық ұрыс пен жекпе-жек спорт түрлерінің әдіс тәсілдерін шебер меңгеру талап етіледі. Жарысқа ең біздің өзіміздің әскери ұлттық ұлан әскери бөлімдерінің арасында ең мықты деген жігіттер келіп, өздерінің күштерін сынасып отыр. Ұлттық ұлан жауынгерлері құқық бұзушылардың алдын алып түзеу мекемелерін сотталғандарды айдауылдап, мемлекеттік маңызды нысандарды күзету сынды жауынгерлік міндеттерді атқарады. Сондықтан олардың үнемі бабында болғаны азаматтық борышын адал атқарудың кепілі. Айбар Төлжанұлы, Нұрлан Наурызалиев, Айдын Мақсат, Қазақстан ұлттық телеарнасы.